İman келтірген адамдардың барлығы бірін-бірімен ағайын туысқан. Расында намаз адамды арсыздықтан, жамандықтан тыяды. Біз Құран-Кәрімді оқуымыз керек, оны түсінуіміз керек және соны өмірімізге сіңдіруіміз керек. Дін мен тіршілік ешқашан бөлінген емес. Біздің тіршілігіміз де құлшылық, біздің намазымыз да құлшылық. Ата-ана бұл жәннәттің қақ ортасындағы қақпасы. Қаласаң оны ұстап қал, қорғап қал, қаласаң оны жекелесің. Елін және жерін қорғау әрбір перзенттің отан алдындағы борышы, парызы болып саналады. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vel akibatu lil muttakin. Ves salatu ves selam ala rasulihil kerim Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kadirli cemaat, kadirli ülken jastağa aksakaldı atalarımız, cuma namazına gelgen apaylar, ağalar, bağırlar, Allah'ın bendesinin aktılığının kabul etetin, savabın kısapsız molaytatın, bendesine şeksiz rahım meyirimine bölüytün Ramazan ayı tağı da barşalarımızga mübarak olsun. Ya Rabbim, осы Рамазанға аман-есен жеткізгеніңе шүкірлік деп дұға еткен бабалардың ұрпағымыз. Өткені Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салламның дұғаларында да, Пайғамбарымыздың сахабалары, үмметтің дұғасы да Рамазаннан алдыңғы 5 айды Рамазанға аман-есен жеткізе көр деп. Рамазаннан кейін сол Рамазандағы құлшылықтарымды, осындағы жасаған тілектерімді, дұғаларымды Алла қабыл ете көр, кіршіксіз ниетімді қабыл ете көр деп Алланың ризалығынан дұға етеді екен. Рамазан бейне бір белес. Өйткені Рамазаннан бастап нисаптың өлшемі жиған дүниеңіздің өлшемін есептеп келесі Рамазанға дейін бір жыл толған кезде соның есебінен зекет беріледі. Рамазан осы меже сол сәттен бастап адамның ой ықылас ниетін қандай жоспар мақсаты болса Рамазаннан Рамазанның арасы дейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллам намаздар мен намаздардың арасындағы жұмалар мен жұмалардың арасындағы Рамазан мен Рамазанның арасындағы күнәларға сақтанатын болсаңдар, Алла Тағала басқа күнәларыңызды кешеді. Яғни осы ұлық сәттер ғана біздің күнәларымызға кафарат болады. Сондықтан да біздің кешегі басынан түрлі заманды өткізген халықтарда біз жаңа жылға да бір меже ретінде қабылдаймыз да жаңа жылдан кейінгі уақыт, жаңа жылға дейінгі уақыт деп айтамыз. Ал негізінде мұсылмандығымызда Рамазаннан басталады. Садақаны берудің де, зекетті берудің де, басқа да құлшылықтардың абзал артықшылығы осы ұлық айдан басталады. Пайғамбарымыз алейхиссалату вассаламға Салам ибн Хатим деген кісі әңгіме дүкен құрып отырғанда жанына келіп, «Уа Алланың елшісі, сіз маған бір дүние сұрап, Құдайдан тілек етіңізші, мен бір бай болайын, сол байлыққа жетейінші» деп өтініш жасайды. Алланың елшісі Расулулла, саған шүкіршілік етіп отырған аз ғантай ғана алдыңдағы есеп қисабы жеңіл болған дәулетің шаман келмейтін көп дүниеден әлде қайта қайырлы жақсырақ деді. Сахаба Пайғамбарымыздан қайтадан өтініп сұрады.
Сізді елші етіп жіберген ұлы Алланың атыменен ант етейін. Мен сол берген дүниенің есеп қысабын дұрыс жолға жұмсайтын боламын, өтініш деді. Ардақты пайғамбарымыз дұға етті. Алланың елшісінің дұғасы мұстажап қабыл. Сол сәттен бастап Сағдабаның тапқан бір дүниесінің берекесі артып, малы егіздеп тауып, үйіне, тірлігіне, кәсібіне береке кірді. Тіпті малының соншалықты көбейгені Медина қаласына сыймай кетті дейді. Пайғамбарымыз оның қадын сыртынан сахабалардан сұрады. Сонда Салаба деген Мединаға малы сыймай кеткеннен кейін елдің сыртына шығып, оқшауланып қалып қойды. Жұмадан да, жамағаттан да қалып қойды деп жеткізеді. Пайғамбарымыз алейхиссалам, о сор құрсын Салабаның, оның халі мүшкіл болған екен деп екі сахабаны зекет садақасын жинап келуге әлгі кісіге жібереді. Басқа көршілерінің барлығы өзінің тиесілі парызын міндетін орындағанда Салабаға Құранның аятын оқып бергенде айтады, бұл зекет емес, бұл жизияға қатысты. Ғайры діндер бір мұсылман елін мекен етіп тұрғын болғанда төленетін төлем болады, соған қатысты бұл зекет емес деп бас тартады. Пайғамбарымызға хабар жетеді. Сонда Алла субханаху ва тааладан Алланың елшісі Расулуллаға аят түседі. Бірінші басында өздері уағда етіп, Алладан тілек етіп, маған дәулет бер, дүние бер деп сұрап, бірақ соңында соның есеп қысабын дұрыс орындай алмастан сараңдыққа түскендердің дұғалары, тілектері қабыл болмайтындығы жайында. Пайғамбарымыз алейхиссаламға аяттың түскені сол сахабалар арқылы Салабаға жеткеннен кейін Алланың елшісіне келіп, бір қапқа бар тапқан таянғанынан зекетін арқалап келеді. Пайғамбарымыз зекетін қабылдамайды. Өйткені Алла тағала маған тыйым салды, сенен зекет қабылдамайды. Әлгі кісінің сондай қатты аянышты күйге түседі. Абу Бакр разиаллаху анхудың, Омардың кезінде де келеді. Бірақ ол кісілерді қабыл етпейді. Осман ибн Аффанның заманында ол кісінің өзі дүние салады. Мұның мағынасы неде? Рамазан айы біздің хайыр ихсанды көп жасайтын айымыз. Осы кезде нысаптың өлшемін белгілейміз. Келесі жылға, бір жылға толған уақытта сол дүниені еш нәрсеге жұмсамастан, нысаптан артылып тұрған дәулеттен біз содан зекет береміз. Оның пайдасы неде? Біріншіден қоғамға, әр түрлі ала құлалы, бірі бай, бірі кедей, Алла рыздық несібеде әркімді әр түрлі қып жаратқан. Сондықтан қоғамдағы кедейдің аянышқа түсіп, сондай күйге түспеу үшін, байдың жомарттығын, қолашықтығын арттыру үшін Алла субханаху ва тааланың әділдік үкімі, әділдік әмірі деп қабылдауымыз керек. Сондықтан да осы Рамазанда беріп жатқан зекеттеріңіз, пітір садақаларыңыз, соның өзі біз бас садақа деп береміз. Рамазаннан келесі Рамазанға айдан аман, жылдан есен болып, өзім, бала шағам тірі жүрген осы Алла тағаланың жалған дүниесінде аман есендігім үшін берілетін осындай хайыр ихсан садақалар атқарады. Соның Алла тағала сауабының берекесін берсін. Рамазан баршаларыңызға мүбарак болсын. Бүгінгі уағызымызда айтылатын тақырыбымыз, ислам діні өркениеттен ешқашан кенде қалған емес. Ислам діні ғылымның діні. Мұқағали ақын ағамыздың дін ғылымның анасы, дін ғылымның атасы, ал ғылым діннің баласы деп жырлаған. Қайнар көзі негізгі түп өзегі діннен шығады. Пайғамбарымыз алейхиссалату вассаламға алғашқы оқу менен басталған пайғамбарлық, оқу менен басталған тіршілік соның өсті көп нәрсені аңғарды. Ислам ғылымның барлық саласына жол ашқан. Дінімізде әлімді іздену фарыз болып саналады. Әлімді іздену фарыз. Енді фарыз болған ілім қандай? Бұл өзіміздің құлшылығымызға,
атқаратын діни амалдарымызға қажетті болған ілімді білуіміз фарыз болып саналады. Өйткені елдің бәрі ғұлама болып кетсін деген талап жоқ. Ал кифая деген нәрсе бар. Бұл біздің қоғам үшін, біздің өмір сүріп отқан орталығымызға, тіршілігіміз үшін қажет болған мамандықтарды игеру жолындағы іліміміз, бұ да қажет. Бірақ оның да сауабы бар. Бұл кифая болып саналады. Сондықтан да қоғам толықтай қажет болып тұрған ғылымды үйренбесе, қоғам толығымен күнәға ортақтасады дейді. Демек, әр саланың, біреу инженер болады, біреу агроном болады, әр саланың қоғамға қажетті болған мамандығын игеруде, бұл да әлемді іздену болып саналады екен. Қасиетті Құран-ы Кәрімде «Әстәйзу билля» اِنَّمَا يَخْشَ اللّٰهَ مِنْ عِبَادِهِ الْعُلَمَا деген аят бар. Ақиқатында Алладан ғалымдар өте қатты қорқады дейді. Білімді болған адамдар өте қатты қорқады Алладан. Және бір аятта «Әстәйзу билля» «Ярфа'и Аллаху ләзіна аману минкум вәлләзіна утул ғилма дәрәжат» Vallahu bima ta'maluna khabir. İman keltirgen adamlardan Allah Teala derecesini arttırar. Satılıp ilim izlengen adamlardan Allah Teala derecesini arttırar. Allah Teala barlık nerseni bilir. Demek bilimde adam Allah'dan kattı korkar. Özünün pendeligin erekşe kattı moyındaydı. Terin sezinir. Ал ілімді болған адамға ақыл берілгенде, екеуі сәйкестігі болған кезде, бұл ғалым тақуа, нағыз тілегі қабыл болған лайықты үммет болады. Ал ақылды болмаған ілім, бұл да адасушылық қалып барады. Өйткені мен болып кетуі мүмкін. Мен ғана білем, басқалармен жұмысы жоқ. Көпшіл болу деген түсініктің баршасынан арылы. Сондықтан да ақыл, ілім екеуі бірін-бірін үйлесімін табу керек екен. Бір күні Алланың елшісі мешітке кіріп келеді, сахабалар екі топқа бөлініп отырады. Сахабалар екі топқа бөлініп отырып, шоғырланып, бірін-бірімен сонда ибадаттарын, құлшылықтарын жасап отырады. Сонда Алланың елшісі нен сұрайды, ғылымның алқасы абзал ма, зікірдің алқасы абзал ма деп сұрақ қояды. Екі топтың біреуі ғылыммен айналысып жатыр. Екіншісі Алланы зікір етумен айналысып жатыр. Екеуі де ғибадат. Пайғамбарымыз алейхиссалам оның екеуі де хайырлы деді. Алайда мен үйретуші боп жіберілгенмін, адамдарды үйрету үшін жіберілгенмін деп ғылымның жағын артықшылығын айтып кеткен. Абдулла ибн Масуд разияллаһу анху риwayat еткен хадисте қызығуға тұрарлық екі ақ дүние бар. Бұл бірі мал мүлкін жақсылыққа жұмсаушы бай, дәулетті кісі, екіншісі Алла Таала даналық ілім берген кісі деген. Және пайғамбарымыз алейхиссалату вассаламның хадисінде де бар: "Иснани ла яшфаан" талабул илми ва талабул мал. Екі нәрседе тойым жоқ. Оның қызығуына түскеннен кейін тойым жоқ, тоқтау жоқ. Біреуі дүниенің қызығына түскеннен кейін. Ақшасының, дәулетінің белгілі бір межесі, пәлем миллионға жетті, маған осы жетеді, қалған қажет емес деген адам болмайды. Дамыған сайын дамысам, артылған сайын арта берсе дейді. Өйткені оның қызығуына түскеннен кейін. Оның тойымы болмайды. Екіншісі әлімнің. Әлімнің ләззатын алып қызығуына түскеннен кейін бұнда да бір тоқтам болмайды. Өйткені оның келесі сатылап арттыра береді деген екен пайғамбарымыз. Али разияллаһу анху ілім мен дүниенің қайсысы артық дегенге, ілім мал дүниеден хайырлы, артық. Ілім сені қорғайды, ал дүниені сен қорғайсың деп айтқан. Әлімді үйренген адамды әлім оны қорғап тұрады, дәрежесін арттырып тұрады. Әлімі артқан сайын оның абыройы да, оның қоғамдағы орны да арта береді.
Al dünyanı sen korkaysın. Bire orlap getirmekken, alıp getirmekken, azayıp kalarmekken, önlemi esep kısatta sonu korkaştap jüret. İlim biylik etuşi, al dünya biylikke bağınuşu dep. İlim bolgandan kiyin, ol fatuanın iyesine aynalat. Ol 90 ауыз сөздің тобықтай түйінін айтатын әлімнің иесі болғандықтан ол әмір етуші болады. Ал дүние билікке бағынушы дейді. Мал дүние жұмсаумен таусылады, ал ілім жамсаумен молаяды. Ғалым ораза тұтып түнімен құлшылық етіп күресушіден де артық депті. Ғалым бақилық болса, исламда оның ізбасары болмаса, бір саңлау пайда болады деп жауап қайырған екен. Құрметті жамағат, Алла субханаху ва тааля Муса алейхиссаламға бес сөзбен саған Тәуратты тәмамдап беріп жатырмын. Ол бесеуін білсең, ғылымды толықтай саған пайда береді деп айтқан екен. Әуелі менің қазынам толып тұрғанда өзіңнің жасырын ризық несібеңе сенім бол деп. Менің қазынам толып тұр, Алланың беретін ризық несібесі шексіз. Бірақ өзіңнің қолда барыңа бекем бол. Соның есебінде, соның шамасында ғана әрекетті есеп қысағыңды жасауды үйрен. Өткені менің қазынам ешқандай таусылмайды. Екіншісі, менің патшалығым тұрған шақта ешбір билік иесінен қорықпа. Өткені менің сұлтандығым мәңгідей. Үшінші, өз бойыңда айып пен мін тұрғанда біреудің айыбын көруші болма. Айыпсыз, кемшіліксіз адам жоқ. Өзінің бойындағы айыбын тұрғанда біреуден айып іздеуші болма. Пайғамбарлардың өзінде де айып болды. Муса алейхиссаламның тілі мүкіс болды. Оның себебі білесіздер. Яхудилардан болған Бәни Исраилдан шығатын пайғамбарлар болуы мүмкіндігі ер азаматтың баршасын жойып отыру керектігін алдына мақсат етіп қойған Ферғауын кішкене Мусаны сандыққа салып ағызып жібергенде Ферғауынның әйелі оны өзіне бала қып алғысы келеді. Ферғауын көріп қалғаннан кейін көзінен байқайды мынау яхуди деп. Сөйтіп алады да менің екеуміздің арамыздағы ыстық сезім махаббатымыздың құрметіне осы баланы маған қалдыршы деп сұрайды. Сол кезде Ферғауын әйелінің, жас әйелінің көңілін қимастан қалдырады. Бірақ баланы ойнатып отырып, тіліңді шығаршы деп баланы алдап отырып, шоққа күйдіріліп тұрған ыстық темірді тіліне басып жібереді. Сонан тілінде мүкіс болды. Пайғамбар болған, бірақ туылғаннан мүкіс болып туылған жоқ. Ол өмірде болды. Сондықтан да Муса алейхиссаламға өзіңнің айыбыңды біле тұра өзгенің мінін талқылама, соны айыптама деген. Төртінші, кеудеңде жаның барда сайтанмен күресуді тоқтатпа. Өйткені сайтан сенімен күресуін ешқашан тоқтатпайды. Бесінші, жәннатқа кірмейінше менің айламнан аман болам деп ойлама. Толық Алланың жәннатына кіргенше мен күнәнің баршасынан арылдым, менің қолымда кепілдік бар жұмаққа кіруіме деп сондай сенімді болмады. Өйткені жәннатқа дейінгі, ақыретке дейінгі уақыттың барлығы сынақ. Оған дейінгі уақыттың барлығында Алла Тағаланың сынағы бар екендігі айтылады. Осы іспетті қадірлі жамағат ислам діні әлімге насихаттайды. Ислам діні өркениеттің діні. Ешқандай да бір өркениеттен ислам діні кенде қалған емес. Тіпті бүкіл тіршіліктің аспандағы астрономияның, бүкіл жердегі қазба байлықтың, бүкіл тіршіліктің баршасына көз жеткізу үшін физиканың, химияның, математиканың баршасының майталмандары басында сәлде ораған мұсылмандар болған. Ол осы өркениет исламнан барып дамыған. Қасиетті Рамазан айы әлімді арттыратын кез. Барлық мешіттерде хатым Құран дұғаларымызды оқып жатырмыз.
Өткенде Пайғамбарымыз алейхиссаламның хадисіндегі Құранды көп оқыған адам, ілімді ізденген адам бейне бір иісі мүңкіп хош иісті апельсин іспетті. Иісі де адамға тартымды, ұнамды, жесең дәмі де татты. Ілімді ізденбейтін, Құранды оқымайтын момын ол құрма секілді. Дәмі өте татты, бірақ хош иісті иісі жоқ. Әсілінде момын болғандықтан, иман келтіргендіктен негізгі әсілі тәтті болып тұр. Бірақ айналасына, төңірегіне оның жылуы көрінбей жатыр. Елге ол сезілмей жатыр. Сондықтан да Пайғамбарымыз осындай сипаттап түсіндірген. Қадірлі жамағат, қасиетті Рамазан айындағы осы күндеріміз біздің еліміздің Астана күнімен тура келіп отыр. Қоғам ел болып қуанып жатқан осындай үлкен Алланың нығметін ерекше атап айтпасқа болмайды. Пайғамбарлар атасы болған Ибрахим Халилулла дұғасын елінің амандығын сұраған Құран-ы Кәрімде «Ва ид қала Ибрахиму Рабби жаал хазал балада аминан» وارزق اهله من الثمرات من امن منكم بالله واليوم الاخر ابراهيم عليه السلام айтты Я Раббым менің елімді қаламды тұрған мекен еткен отанымды жерімді аман қыла көр деп وارزق اهله сонда өмір сүріп жатқан тұрғындарын отандастарымды Алла Тағала рызықтандыра көр несібелі ете көр деп әр түрлі Алла Тағаланың берген жеміс жидегінен Алланың берген несібесінен рызығынан несібелі ете көр берекесін арттыра көр деп дұға жасаған. Сондықтан да пайғамбар үмметіне сол пайғамбарлар атасы болған Ибрахим Халилулладан келе жатқан дұға бар. Я Раббым елімді аман қыла көр. Өзім өмір сүріп отырған отанымды, жерімді аман қыла көр, халқымды аман қыла көр, несібе рызықтарымызды Алла арттыра көр деп дұға жасау сол Ибрахим Халилулладан жалғасып келеді. Бұны айтуымыздағы мақсат ол пайғамбарлар атасы болған Ибрахим Халилулла Меккенің амандығын тіледі. Меккеге кіріп бара жатқан уақытта хажға барған кісілер жақсы біледі. Рабби жаал хазал балада аминан деп жазылып тұр. Я Раббым осы елді аман, бейбіт сақтай көр деген дұға тұрады. Бұны Ибрахим Халилулла айтқан. Біздің халқымызда тәуелсіздік құрып осындай әлемге танылып жатқан тәуелсіз Қазақстанның амандығын сұрау, біз сол пайғамбарлар өсиетін орындаған үмметтің аманатын ары қарай жалғастырған болып саналамыз. Біз де еліміздің амандығын сұрауымыз керек. Біз сол елдің ортасын басын біріктіріп тұрған біздің елбасымыздың сондай ұлы мақсаттармен елді бастап салындырып отырған астанамыздың осында емін еркін құлшылық жасап отырған қаламыздың елдің жұрттың амандығын тілеуіміз керек екен. Пайғамбарымыз Мұхаммед алейхиссалам Мәккеден Мәдинаға көшті. Бірақ Меккені қимады. Егер де мұқтаждық болмағанда, қажеттілік болмағанда Мекке мен сені бір сәтке де тастап кетпес едім дейді. Мәдинаға жеткенде үнемі дұға ететін. Аллахумма хаббиб илайна ал-мадина ка хуббина Мекката ау ашадда. Уа Алла, Мәдинаны, Меккені жақсы көргеніміздей бізге сүйікті ет. Тіпті одан да артық ет деп дұға ететін дейді. Пайғамбарымыздың дұғасы қабыл болды, мұсылмандар түгелдей Мәдинаны қатты жақсы көріп кетті. Әнәс ибн Малик радиаллаһу анху айтады, пайғамбарымыз сапардан оралған кезде Мәдинаға таяп келген кезде ұзақтан көрініп тұратын таулары мен жоталарын көзге түсіп жақындаған сәтте пайғамбарымыз қатты қуанып кетіп аттың көлігін тездететін дейді. Атқа қамшы салып, тездетіп Мәдинаға жеткенше асығатын дейді. Сондықтан да біз пайғамбарымыз алейхиссалам сол
өмір сүріп отырған қаласының, мұсылмандар астанасының амандығын дұға етіп тілеп отырған. Пайғамбарымыз алейхиссалам мынандай дұғалар жасайтын. Аллахумма барик лана фи тамрина. Уа Раббым, бізге жеп отырған асымыздағы, алдымыздағы асымыз, құрмамыздың Алла берекесін бере көр. Уа барик лана фи мадинатина. Өмір сүріп отырған қаламызды Алла тала берекелдете көр. Уа барик лана фи саина, уа барик лана фи муддина. Және саудада өлшеуімізге береке бер. Тартатын таразымызға береке бер. Уа барик лана Аллахумма Ибрахим абдука ва халилук ва набийук. Ибрахим әрі досың, әрі елшің, әрі жіберген пайғамбарың болды. Уа инни абдука ва набийук. Мен де құлыңмын. Мен де өзің таңдап жіберген елшіңмін. Уа иннаху дуака ли Мекка ва ана адуука лил Мадина. Бемисли ма даа ли Мекка. Деп дұға ететін. Сол Ибрахим Халилулла Меккенің амандығын тілеп дұға еткен болса, мен Мадинаның амандығын тілеп дұға етемін. Осы дұға тілектерімді Раббым қабыл ете көр деп осындай дұға етеді екен. Қадірлі жамағат, біз бірлігі ынтымағы жарасқан кезде барып дұғалар қабыл болады. Біз мұсылмандар жамағатқа тұрып, иығымыз тіресіп тұрған кезде барып, арамызға уәсуәс салатын сайтан өтетіндей бірде бір саңлау қалдырмай тұрған кезде, сапта тұрғанда біздің намаз құлшылықтарымыз Алланың алдында күмәнсіз қабыл болады. Сондықтан да көпшіліктің, жамағаттың, көптің тілеуін тілеу бұл пайғамбарлардан келе жатқан бізге сүннәт деп саналады. Айтайықшы дегеніміз, кезінде дүниенің екінші ғалымы болған Әл-Фараби бабамыз өзінің ізгі қаланың тұрғындары деген философиялық трактаттарында болашақтағы ұрпақтың арманы болған сондай қаланы армандайды екен. Сонда Әл-Астана деген сөздер кездеседі. Яғни халықтың бір жерге шоғырланған орталығы, астанасы болу керек деген. Сол кісінің де ізгі қаланың тұрғындарын ой менен философиялық болашаққа болжау мен арман ретінде тілегі бүгінгі таңда тәуелсіз алған Қазақстан жерінде орындалып жатыр. Ұрпағының жерінде орындалып жатыр деп айтуға болады. Тарихи кітаптарда Истанбул қаласын мұсылмандардың астанасы болған Истанбулды Әл-Астана деп қатынаста осылай бірін-біріне жеткізіп айтатын болған. Біздің елбасымыздың да осы ұлт көшбасшысы, осы тәуелсіздіктің тұңғыш кезінен бастап бүкіл жауапкершілікті алып келе жатырған тұңғыш президентіміздің де мақсаты, мұраты сол даналардың салып кеткен жолыменен үйлесімін тауып жатыр деп айтсақ болады. Пайғамбарымыз алейхиссалам Мәккадан Мәдинаға көшті, Ясраб бар. Бірақ Мәдина деген атау болған жоқ. Ясраб тіпті қала секілді демес еді, үлкен бір ауыл секілді болатын. Ансарлар күтіп алды, пайғамбарымызға бару мүмкіндікті жасады. Пайғамбарымыз атауын өзгертуге болар еді, бірақ адамдардың ұғымында, санасында қалаға бара жатырмын, қаладан келе жатырмын десеңіз, бір орталықтың мағынасын береді. Сол іспетті, сол елдің атауын Мәдина деп атады, қала деп атады. Бізде тәуелсіз елдің астанасын басқа атаудың барлығынмен салыстырмастан Астана деп атады. Өйткені біз орталыққа бара жатқанымызда осы жерде елдің тағдыры үшін, қоғамның, бүкіл адамзат, біздің елімізде өмір сүріп жатқан бүкіл халқымыздың тіршілігі үшін қажетті болған шешімдер қабылданатын, бізді бүкіл әлемге танытатын ел ордамыз екендігін айғақтайтын. Міне сол пайғамбарлар жолын жалғастырып келе жатқан елдің мұрат мақсаты баянды болғай, Алла тәуелсіздігімізді баянды етсін. Алла елімізге, жұртымызға, елбасымызға Алла тала амандық берсін. Алла ислам дініне қуат берсін. Жастарымызға Алла адаспайтын иман берсін. Қарияларымызға Алла тала күш қайрат берсін.
Ya Rabbel Alemin, Ramazan ayında kanday da bir dua tilek etken bolsan, oraza tutsan, Allah'ın rızalığı için dua tileginde, ibadetlerinde Allah eselep savap verim dedin. Bizden Ramazan ayında tutkan orazalarımızda, okup jatkan hatim Kur'anlarımızda, taravih namazlarımızda, Allah Teala'nın rızalığı için jasap jatkan her bir izgi amaldarımızda, zeketlerimizde, bitir sadakalarımızda Allah kabul etken bolsun. Her bir şangırağımızda Allah bereke birlik versin. Elim halklarına tınştık versin. Allah Müslümanlığımızda arttırıp, imanımızda Allah Teala adaspaytın, жүрегімізді қасиетті Құранның нұрымен Алла нұрландырсын. Уа ахири дауана анилхамдулиллахи раббиль аламин бирахматика я архамар рахимин. Аллаху акбар.